Германияның беделді саясаткерлері де елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауына жоғары баға беріп отыр. Бұл туралы Қазақстан мен Германия елшілерінің Берлиндегі кездесу барысында белгілі болды. Қазақстан елшісі Нұрлан Онжанов неміс саясаткерлеріне ауқымды құжаттың басты мақсаттарымен таныстырды. Дипломат ел тарихында алғаш рет мәңгілік ел жалпы ұлттық идеясы тұжырымдалған ерекше атап өтті. Ал германиялық қоғамдық саяси топ өкілдері стратегиялық құжат бірегей әрі мақсаттары айқын көрсетілген деп пікірін білдірді. Нұрсұлтан Назарбаевтың халқына жолдауы Қазақстанның 2050 жылға дейінгі даму бағытын анықтады. Менің білуімше ТМД-ның бірде-бір елінде мұндай ұзақ мерзімді және анық құжат жоқ. Онда көрсетілген басымдықтарды оқып отырып, президентіңіз Қазақстан экономикасының дәстүрлі секторларында қайта өңдеу өндірісін дамытуға көп көңіл бөлетінін түсіндім. Менің ойымша жолдау біздің екіжақты ынтымақтастығымызды нығайтуға серпін береді. Мне послание президента Казахстана. Маған Қазақстан президентінің жолдауы өте ұнады. Мен Қазақстанның 2050 жылға дейін стратегиясын революциялық деп есептеймін. Менің ойымша бұл құжатта Қазақстандық саясаттың барлық басты мақсаттары көзделген.